Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысы бойынша мал аурулары бойынша көрсеткіш артып отыр. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігіндегі аппараттық жиында сөз болды. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жұмыс сапарымен Саран қаласында болды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Астана өңірлік қолбасшылығына қарасты 36-да 352 әскери бөлімінің сарбаздарының сапы жас отан қорғаушылармен толықты. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Ағымдағы жылдың басынан қауіпті инфекциялық созылмалы ауруға шалдыққан төрт түлік малдардың көрсеткіші облысымыздың 12 ауданында артқан. Мәселен, Ақтоғай, Шет, Алутау, Бұқар жырау мен Нұра аудандарында бруцеллез дерті шыққан. Ал ірі қарамал туберкулезі бойынша Қарқаралы ауданы мен Жезқазған қаласы көш бастап тұр. Бұл жайлы облыс әкімдігінде өткен жиын барысында облысымыздың бас ветеринары Марат Мұхтаров мәлімдеді. Бүгінгі күні қауіпті деп танылған 9 аймақта сауықтыру шаралары жүргізіліп жатыр. Уақытша тыйым мен шектеулер алынып тасталды. Сараптама қорытындысы бойынша қауіпті дерттің пайда болу себебі төрттіліктің бір жерден екінші жерге жиі ауыстырылып, дұрыс күтім көрсетілмеуінде. Біздің облысымыз орталықта орналасқандықтан ет өнімдерін тасымалдау жиі жүргізіледі. Мәселен, Ақтоғай аймағында пастерлез ауруын пайда болуы оңтүстік аймақтардан ет өнімін алып келудің кесірінен туып отыр. Бұл мәселе бойынша заңбұзушыларға 53 теңге көлемінде айыппұл салынды, дейді облысымыздың бас мал дәрігері Марат Мұхтаров. Айтып өткен тәртіп бұзулар фактісі бойынша 59 мал дәрігері әкімшілік жазаға тартылды. Оның ішінде 40-ына 2 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндеттелді, ал 19-ына ескерту берілді. Облысымыздағы ірі қара дертінің эпидемиялық өршуін алдын алуға ауыл шаруашылық жануарлардың тіркеу мен аурудың алдын алу шаралары да әсер етеді. Дұрыс тіркеу жұмыстары жасалмаған жағдайда сапалы ветеринарлық шаралар жүргізу мүмкін еместігін облыс басшысы отырыс барысында айтты. Дұрыс көму жасау керек. Аурудан өлген жануарлар көмілген жерге қоршаулар орналастырып белгі қою керек. Біз өзіміздің қауіпсіздігіміз үшін жауап береміз. Бүгінде аталмыш мәселе бойынша 5 миллион теңгені құрайтын 181 бұйрық пен 122 хаттама жазылған. Қазіргі уақытта прокуратура қызметкерлері жергілікті қызмет органдарын ветеринарлық мәселелер бойынша тексеруден өткізіп жатыр. Қорытындысы кейін жарияланатын болады. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев іс сапармен Саран қаласына барды. Аймақ әкімінің орынбасары жұмыс сапары барысында Горняк ықшамауданында салынып жатқан жалға берілетін үш қабатты тұрғын үй кешенінің құрылысымен танысты. Бүгінде бұл ықшамауданда техникалық жарықтандыру және үйлердің ішкі құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ тиісті құрылғылар орнатылып, жылу құбырлары тартылмақ. Одан кейін Асылбек Дүйсебаев өндірістік компания Қазметал Плас кәсіпорнын аралап көрді. Кәсіпорын бүгінде үлкен көлемде жоғары сапалы су газ құбырларына қажетті құралдар шығарады. В этой трубе они гонят кислоту и там капельное орошение, можете слышать, да? Вот капельное орошение. Потому что сейчас батыра очень большие уже поля. Да, есть китайская такая продукция, но она у нас не выдерживает. Китайцы гонят сюда эту продукцию, но на морозе она ломается. Облыс әкімінің бірінші орынбасары келесі сапарында Сарандағы Галекс Плюс трикотаж тігін фабрикасына барды. Онда тігіншілер арнай киімдер және трикотаж өнімдері мен әскери киімдер тігеді. Асылбек Жексенбайұлы тиісті орындарды аралаған соң жергілікті атқарушы орган өкілдерімен жиын өткізіп, кейінгі 9 айдағы атқарылған шаруаларды пысықтады. Проблемный вопрос мы знаем, да? Значит, это, конечно, котельная номер один, да? Понятно, котельная в Аркасе это надо построить, чтобы стратегически областного масштаба проблемы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Саран қаласы әкімінің есебін тыңдаған соң шаһардың даму бағытын жалғастыру тапсырды. Асылбек Дүйсебаев 2017 жылы Горняк ықшамауданындағы тұрғын үй құрылыстары мен ауланы абаттандыруға қаржы қарастыруға уәде берді. Жаңабек Нарып, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнайы мамандандырылған ауданаралық сотта мәскеулік әдіспен героин сатқан анасы мен қызына қылмыстық іс қозғалды. Тұтынушылар тауарды қалада әр жерден сатып алып, қаржыны банк картасы арқылы есеп шотқа аударған екен. Құқық қорғаушылар қылмыстық іс бойынша 2 жыл тергеу жүргізген. Нәтижесінде анасы 20 жылға, қызы 18 жылға бас бостандығынан айырылды.
Осы және басқа да деректер құқық қорғау органдары өткізген брифингте мәлім болды. Бүгінде соттың шешімі шыққанмен айыпкерлер апелляциялық сотқа шағымданған. Сонымен қатар бұл істе тағы 5 адамның қатысы бары анықталған. Бірақ әлі күнге олар қолға түспеген. Сотта қаралған бұл жағдай есірткі саудасындағы жалғыз қылмыстық іс емес. Соңғы уақытта мұндай мәселелер көбейе түскен. Оған қоса жазаға тартылғандар ұсақ саудагерлер емес, кәсіби делдалдар есірткіні килограммдап саудалаған. Мұндағы бір заңсыз іс сыған ұлтының өкілдері есірткі тасымалымен айналысқанда жаңа әдістерді қолданған. Онда өздері көрінбей бар жұмысты банк картасы арқылы атқарған. Мұндай жағдайлар кейін кезде көбейіп келеді. Сондай-ақ арнайы мамандандырылған сотта педофилдердің істері де жетерлік. Оның біраз өткен сот отырыстарында қарастырылған ауыр қылмыстар сотта жабық режимде өткізіледі. Қазіргі таңда сондай бір іс қарастырылу үстінде. Атап айтқанда Шахан кентінің тұрғыны жас баланы зорлап өлтірген үшін жауапқа тартылған. Насколько ему предъявлено обвинение данному фигуранту? Басты фигурантқа негізгі тағылған айып жас ер баланы зорлап, тұншықтырып өлтіріп, самалдықтан лақтырып жіберген. Әр ол бала өзінің көршісі. Баланың ата-анасы жолап полиция шақырған. Тәртіп сақшылары күдіктіні ұстап, нақты айғақтар тапқан. Сонымен қатар сотта Теміртаудағы жауыздықпен өлтірілген адам бойынша тергеу жұмыстары жалғасуда. Оған қылмысты жасырған үшін де айып тағылып отыр. Сотта қаралған келесі жағдай Балқаш қаласынан түскен. Еске сала кетсек, бірнеше ай бұрын Гүлшат елді мекенінде қылмыстық топ Приозерскідегі әскери базаға теракт ұйымдастырмақ болған. Аталмыш іс бойынша тыңдалым 31 қазанда болады деп жоспарлануда. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әр жалғастырамыз. Қарағандыда қоғамдық көлік кондукторы жолаушылармен жаға жыртысты. Төбелес тиісті бағытпен жүруден бас тартқан кондуктордың халықтың ақшасын қайтармағаннан басталыпты. Қарағанды Абай бағыты бойынша қатынайтын 146 автобус жүргізушісі жолаушыларды қалаға дейін жеткізіп салған. Алғашқы аялдамаға тоқтаған ол көліктің сынғанын сылтауратып, халыққа жарты сағаттан кейін келетін өзге автобусты күтуді айтқан. Куәгерлердің сөзінше, тұрғындардың жолақысын қайтарудан бас тартқан. Осылайша кондуктор мен жолаушылар арасындағы ұрыс-керіс ақыры жұдырықтасумен аяқталған. Төбелесті кім бастағанын жергілікті әкімдіктегілер де білмей отырғандарын айтады. Бірақ шағын бейне жазбада кондуктордың жолаушыны аяусыз ұрып жатқаны анық көрініп тұр. Ал нөмір 3-ші автопарк басшылығы тексеріс жүргізуді бастапты. Дегенмен, егер қоғамдық көлік кондукторының кінәсі дәлелденсе, автобус жүргізушісімен бірге жұмыстан қуылатын болады. Қарағанды медициналық университетінде көп этникалық қоғам және заманауи мемлекет, ұлттық модельдер және даму стратегиялары атты облыстық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арнайы ұйымдастырылған жиынға университет, колледж оқытушылары мен ғылыми қауымдастық өкілдері қатысты. Пленарлық отырыс барысында өзекті тақырыптар аясында баяндамалар оқылды. Мәселен, ұлттық идеяны қалыптастыру мәселелері. Бүгінгі таңдағы адамның еркіндігі, бостандығы, құқының сақталуы мен қауіпсіздігі басты құндылық болып саналады. Қазақстандық қоғам өзінің ерекшеліктеріне қарай гуманизм, патриотизм, төзімділік, адамгершілік, ұлтаралық сыйластық пен аштықтықты ұстанымдарын алға қояды. Бұл құндылықтар Қазақстандағы барлық ұлттар мен этностарды біріктіретін ұлттық идеяға негіз бола алатындығын Тұрғай Әлімбаев өз баяндамасында айтып өтті. Конференцияда жоғары оқу орындары мен колледж оқытушылары тәжірибе алмасып, жиын барысын ақпаратты ғылыми қоғам алаңына айналдырды. Әсіресе, бүгін адамзат қауымдастығы аса ірі рухани сілкіністердің, яғни өркениеттік дағдарыстардың белең алған тұсына біз бәріміз уә болып отырмыз. Жаңа жаһандық жағдайда еліміздің заманауи орнын түсіну бүгінгі күннің талабы. Пленарлық отырыста Қазақстан елін 25 жыл ішінде өткен тарихи кезеңдері де баяндалды. Сонымен қатар Қазақстан халқы ассамблеясы мен жұмысты барынша нығайтуға, жастар арасындағы толеранттылық пен этникаралық келісімді күшейтіп, патриоттықты арттыруға бағытталған жұмыстарды жүргізуге бірқатар ұсыныстар талқыланды. 16 желтоқсан күні үлкен мереке болмақ. Соған орай елімізде көптеген іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Сондай игі шаралардың бірі бүгінгі ғылыми практикалық конференция.
Конференция қорытындысы бойынша аталмыш тақырып аясында жазған қатысушылардың тезистері, жинақтары мен баяндамалары жариялануы мүмкін. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спасск кентіндегі Астана өңірлік қолбасшылығына қарасты 36-да 352 әскери бөлімінің сарбаздарының сапы 40 отан қорғаушылармен толықты. Отан алдындағы борышын өтеуге келген жастарды теміржол вокзалынан әскерилер ерекше құрмет көрсетіп күтіп алды. Толығырақ тілші бейне материалында. Оңтүстік Қазақстан облысынан Сарыарқа жеріне отан алдындағы борыштарын өтеуге келген сарбаздарды әскери қызметкерлер ерекше құрметпен қарсы алды. Арнайы әскери оркестр өнерпаздары азаматтарға арнап патриоттық әндер орындады. Бұдан соң азаматтарды бірден Спасск кентіндегі әскери бөлімге алып кетті. Бөлімшеде оғыландарды шашу шашып, құшақ жая қарсы алды. Қазыналы оңтүстік өңірінен келген әскери борыштарын өтеушілердің арасында 18 жастағы Асқар Әубәкір де бар. Жас сарбаз отан алдындағы борышын арқа жерінде өтейтініне қатты қуанышты. Асқар бірден жатсынбай әскери өмірге тез үйреніп, төсегімен заттарын жинастыруға кірісіп кетті. Жас кезінен сарбаз болу армандаған азаматтың ендігі арманы алаш армиясының дамуына кішкене болса да үлес қосу. Алдағы болашақта осы әскери қызметті адал өтіп, орындап шығуға әзір болып келіп отырық. Енді болашақта өзіміздің осы әскери қызметпен жұмыс істеп, отанымыздың, еліміздің тыныштығын сақтап, бірлігі жарасқан ел озар, бірлігі жараспаған ел тозар дейді ғой. Мұнда әскерилерге барлық жағдай жасалған, мүмкіндіктер мол, әрі қол жетімді. Сарбаздардың сауатын ашатын орындармен қатар арнайы шынығатын жаттығу залдары да бар. Тіпті заман талабына сай 120 адамдық асханасы да бар. Бір сөзбен айтқанда әскер деген аты ғана болмаса, тәлімі мен талабы бір қалыпты. Спасск оқу орталығында өздерінің атыс дайындықтарын, саптық дайындықтарын және де дене шынықтыру дайындықтарын және де кесте бойынша өздерінің отан алдындағы міндеттерін әрдайым жоғары сапада міндеттерін атқарады. Сол үшін біз қызметтерін атқаруға әрдайым көмектесіп, жоғары сапалы түрде үйретеміз. Астана өңірлік қолбасшылығының ұландарының қатары тағы да Қызылорда облысы мен Өскемен қаласынан келген 80 азаматпен толықтырылды. Осылайша қазіргі уақытта Спасск кентіндегі 36-та 352 әскери орталығы 3 облыстан келген 120 жас сарбазды қабылдады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қараған телеарнасы. 26 қазан ішімдіктен бас тарту күні. Бұл күні еліміздің барлық өңірінде алкоголь атаулыға қарсы іс-шаралар өткізілуде. Қарағандылықтарда қалыс қалған жоқ. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары шаһарымызда ішімдікке жол жоқ атты акция өткізді. Акция Қарағанды техникалық құрылыс колледжі ғимаратында өткізілді. Денсаулық сақтау саласының қызметкерлері жастарға ішімдіктің зияны мен зардабын түсіндірді. Дәріс оқып, жастардың сұрақтарына жауап берді. Цель этой акции – оздоровление нации нашего государства. Мы пропагандируем трезвость, здоровый образ жизни, то есть полный отказ от алкоголя, особенно студентам и школьникам нашего города. Что же такое здоровый образ жизни? Это правильное питание. Жер шарында аяқ асты өлім мен сан түрлі сырқатқа әкелетін факторлардың бастысы ол ішімдік. Әлем бойынша жылына 3,3 миллион өлім алкогольдің кесірінен екендігі анықталған. Ол орта есеппен алғанда барлық адам шығынының 6% құрайды. Ішімдік өнімдерін тұтынудың салдарынан өте ертеде мүгедектікке ұшырауы да ғажап емес. 20 мен 39 жас аралығындағы жастардың 25% ішімдіктің кесірінен өмірден озған. Акцияның аты ішімдікке жоқ деп айт. Оның ішімдіктің зияны туралы айтып жатыр. Балалар соның арасында өздерінің пікірлерін білдіріп жатыр. Сол жерде көп-көп сұрақтар болып жатыр. Жаңағы біздің келіп жатқан қор мүшелеріне өте керекті нәрсе. Одан қараса біз өзіміздің балаларымызға деген көп пайдаларды көріп жатырмыз бұл өтіп жатқан акциядан. Бұл шараға көптеген жастар ат салысты, тіпті мүмкіндігі шектеулі жандар мерекелік қойылым дайындаған. Соңғы кезде ВИЧ, СПИД, туберкулез, инфекциялық аурулардың пайда болуының басты себебі ол шектен тыс ішімдіктің пайдаланғанынан дейді мамандар. Ішімдіктің басты зардабының бірі бұл ғана емес, ол қылмыстық зорлық-зомбылықтың суицидтің көбеюіне де түйткі болып отыр. Аяжан Ералықызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Хабарымызды спорт жаңалығымен тәмамдайық. Сарыарқа хоккей клубы кезекті кездесуін жеңіспен аяқтады. 26 қазанда өз айдындарында Южный Урал командасын қабылдаған жерлестеріміз 5-1 есебімен басым түсті. Бүгінгі таңда Сарыарқа командасы турнирлік кестеде бірінші орында тұр. Олар 17 кездесудің 13-інде жеңіске жетті. Южный Урал қарағандылықтардың айқын басымдылықпен жеңген 5-ші командасы. Қарсылас команданың қақпасына Сарыарқа ойыншылары бір емес бірнеше мәрте саңылау тапты. Кездесудің бірінші кезеңінде Евгений Назаркин мен Олег Ломаков мергендіктермен көзге түсті. Ал екінші кезеңде қарағандылықтар көбінесе қорғаныста ойнады. Бірақ бұл оларға есепті 4-0 жеткізуге кедергі болмады. Соңғы 5-ші шайбаны Антон Сагадеев соқты. Кездесудің аяқталуына 8 минут қалғанда қарсылас команданың ойыншысы Олег Марзоев есепті 5-1 қысқартты. Сонда да осы ойын кеншілер командасының пайдасына шешілді. Бүгінгі кездесуде бірақ команда ойнады, ал екінші команда жай ғана бақылады. Ал Сарыарқа командасының жаттықтырушысы әріптесіне қарағанда ойын барысына толығырақ тоқталып кетті. Ойын бастала салысымен біз екі шайба салып үлгердік. Қарсылас командада бірінші кезеңде көп мүмкіндіктер болды, бірақ дұрыс пайдалана алмады. Мен команда ойыншыларына бүгінгі кездесу үшін алғысымды білдіремін. Олар жаттықтырушының үмітін ақтады. Барлықтарыңызды жеңісімен құттықтаймын. Осылайша жерлестеріміз 5-ші ірі жеңістеріне қол жеткізді. Қазіргі уақытта Сарыарқа командасы 37 ұпаймен турнирлік кестеде көш бастап тұр. Қарағандылықтар енді 28 қазанда Челмет командасымен өз айдындарында ойын өткізеді. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Бейсенбі күнінің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.